Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бүгін 8 класста қазақ тілі сабағы. Сіздермен бірге қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Ермаханова Айткүл Әбдіхалыққызы. Бөлім театр өнері мен мәдениеті. Сабақтың тақырыбы театр өнері. Оқу мақсаттары: әлеуметтік қоғамдық, мәдени тарихи тақырыптарға байланысты диалог, монолог, полилогтердегі автор көзқарасы мен экспрессивті эмоционалды сөздердің рөлін талдау. Жай сөйлемдерді айтылу мақсаты мен құрылымдық ерекшелігіне сай қолдану. Бағалау критерийі: автор көзқарасын анықтап, экспрессивті эмоционалды сөздердің рөлін түсінеді. Жай сөйлемдерді айтылу мақсаты мен құрылымдық ерекшелігіне сай қолданады. Құрметті оқушылар, сабағымызды бастамас бұрын баршаңыздың назарларыңызды мына суретке аударуды сұраймын. Берілген суреттерден не көріп тұрсыздар? Бұл туралы не айтар едіңіздер? Әрқайсыңыздың пікірлеріңізді білдіруіңізді сұраймын. Пікірлеріңізді толық қабылдаймын, келісемін. Шынымен де театр ол өмірдің айнасы. Әр адамның өзін-өзі басқа бір қырынан тануға, өзінің осы қоғамның бір бөлшегі екенін ұғынуға мүмкіндік беретін өнердің саласы. Енді сабағымызда біз эмоционалды, экспрессивті сөздер туралы түсінік аламыз және өзіміздегі бар білімдерді жаңғыртамыз. Адамның көңіл күйін, ішкі сезімін білдіретін және қасиетті, жағымды, жағымсыз реакция туғыза алатын ерекшелігі бар сөздерді эмоционалдық сөздер деп атауға болады. Мысалы, әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Үйде сырдаң, түзде мырзаң. Осы сөйлемдерде әсемпаз, өнерпаз, сырдан, мырзан сөздері эмоционалды сөздер. Ойды көркемдеуші, бейнелеуші сөздерді экспрессивті сөздер деп атайды. Мысалы, қорлықты зорлықпенен көрген қамар, амалсыз бәріне де көнген қамар. Айдай әлем аузының суын құртып, арманда арсыздардан өлген қамар. Осы өлең жолдарындағы қорлық, зорлық, арсыз сөздері экспрессивті сөздер. Күнделікті тұрмыста адамдардың бір-бірімен қарым-қатынас жасауында жай сөйлемдерді біз өте көп қолданамыз. Осы жай сөйлемдерді айтылу мақсатына қарай хабарлы сөйлем, сұраулы сөйлем, лепті сөйлем, бұйрықты сөйлем болып бірнеше түрге бөлінеді. Әрбір сөйлемнің өзінің айтылу мақсаты, дауыс ырғағы және сөйлемнің соңына қойылатын арнаулы тыныс белгісі бар. Назарларыңызға осы сөйлемдер туралы кестені ұсынамын. Қарап өтулеріңізді сұраймын. Өтілген тақырыпты түсініп, қаншалықты меңгергенімізді байқау үшін тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырма: мәтінді оқы, кестені толтыр. Бізге мәтін берілген. Мәтінді түсініп оқимыз. Эмоционалды экспрессивті сөздерді анықтаймыз. Берілген кестеге толтырамыз және жай сөйлемнің түрлерін ажыратамыз. Берілген сабақтың жақсы қабылдап, түсіндік деп ойлаймын. Енді үйге осы білімді бекіте түсу үшін қосымша тапсырма ұсынамын.
Оқулығымыздың 103 бетінде жай сөйлемнің түрлері деп аталатын тілдік бағдар айдары мен анықтамасы берілген. Соны оқисыздар. Және 6-шы тапсырма: мәтінді құрап жаз, жай сөйлемнің түрлерін қолдан дейді. Осы тапсырмалар арқылы орындап, олардың қаншалықты түсінгеніңізді білдіру мақсатында кері байланыс орнатуыңызды сұраймын. Сабағымызды тыңдағаныңызға рахмет. Сау болыңыз.